театрында қалың көпшілікке тарихи батырларымыз бен ақындарымыздың бейнесін сомдап жүрген әртістеріміз жетерлік. И давайте же сегодня посмотрим, узнает ли наш народ героев старого кино. Итак, поехали. Амина Өмірзақова. Тайлақтағы кісі ғой енді бұның. Амина да Өмірзақова. Неде ойнайтын ғой? Ангел Тибетекіде ойнайтын. Амина Өмірзақова. Амина Өмірзақова. Кім ғой? Көркем Сәбила. Амина Өмірзақова. Амина ма? Амина Өмірзақова ма? Асанәлі Әшімов. Вот этого помню, но точно не знаю. Мына кісінің фамилиясын ұмытып. Асанәлі Әшімов. Асанәлі Әшімов. Асанғали Әшімов па да? Асанәлі Әшімов. Мынау да таныс кісі. Асанәлі Әшімов. Асанәлі Әшімов. Мына өзіміздің шал ғой кешегі. Аты кім? Аты кім еді? Айтсайшы. Асанәлі Әшімов. Асанәлі Әшімов. Менің атым Қожаны көрдіңіз бе, я? Көрдім, я. Сондағы қыз. Білмеймін. Жанар болып ойнаған. Білмеймін. Мына кісіні білесіз? Мынау кім? Менің атым Қожада ойнады ғой, білесіз ба, Жанар болып. Немесе болған ба, немесе болған білмеймін. Жарайды. Мына кісіні Менің танымаймын. атым Қожаны көрдіңіз бе? Көрдім. Сондағы басты рөлді ойнайтын қыз. Ма? Қыз болып ойнады. Не Жанар помню. болып ойнады. Нет, не помню. Шын өмірде Гүлнар. Менің атым Қожаны көрдіңіз ғой, я? Иә. Сондағы басты рөлде ойнайтын қыз. Жанар болып. Ай, қап көздерін тастап кеткенімді-ай. Білмейді екен. Менің атым Қожан басты рөлдегі кейіпкер. Қожа болып ойнайтын аға. Менің атым Қожа көрдіңіз бе? Мына кісі сол кісі. Иә. Мына кісі кім? Ай, мен көбін білмеймін. Бұл енді қожа емес па да? Қожа. Менің атым Кісінің қожа. есімі? Ал білмедім. Нұрлан. Мына кісі? Атасы. Танымаймын мен көбін қызын. Мына осы қазір ойнап жүрген бала ғой. Атын білмеймін. Мынау Меруерт Өтекешева, Құман Тастамбек. Особо не помню актер. Қазақстан қыз жібегімен төлеген. Мына Қызбек төлеген. Ака, шын аттары кім? Шын аттары кім? Меруерт, Құман. Меруерт Өтекешева. Мына жастар біледі. Бұлар енді қыз жібекпен төлеген ғой. Шын өмірде есімдері? Меруерт Өтекешева. Құман Тастамбек. Қазақтың қыз жібегімен төлегені. Жібегіме төлегені. Меруерт пенен Құман ғой. Меруерт Өтекешева, Құман Тастамбек.